бүгін бізде мебельдерге обзор жасаймыз. Соңына дейін қарап отырыңыздар. Мебель Қазақстанға қалай барады? Доставка туралы. Ол сіздердің қолдарыңызға жеткенге дейін сапасы қалай боп барады? Және бағалары, олар матраспен суммасы, шкафтармен, телевизор подставкасымен, стол стульяларымен деген сияқты барлық қазір обзорларын сіздерге көрсететін боламыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Мен мына жерде Қазақстандағы қымбат деген спальни гарнитур көрсетемін. Бірақ бұл жердегі бағаны қазір айтқанда өздеріңіз таң қалып қаласыздар. Қараңыздар, мына жерде спальни гарнитур, яғни спальни диван, екі адамдық, 160-қа екі размері, матрасы бар, екі тумбочкасы бар. Басында мынандай, ол тумбочканың кроваттың басымен тумбочкада, мына жерінде тоже басы бар, айнасымен. Одан кейін мына жерде шкафында қызыққан жерім. Мынаның ішінде мына жерге көрпе қоя аласыздар. Мына жерде киімді қыржымнан бас үшін ұзынынан тастайтын, мысалы, сырт киім болсын, не болмаса бір ұзын вечерний платьялар іліп қоятын жер, және де полкалары бар. Мына жерде де өте ыңғайлы, мынандай кофточкаларды бөлек, юбка шалбарларды бөлек іліп қоятын жер бар, және мынандай әдемі носки, іш киімдер салып қоятын мынандай бөліктер бар. Жастық жинауға болады мына жерге. Енді мына айнасы бар. Міне, айнасы бар. Алдында осындай барлық журнал, кітап салуға болады, косметика салуға болады деген сияқты. Осы спальни гарнитурдың бағасы бізде Қазақстанда 2-2,5 миллион теңге тұратын болса, осы набор Түркияда 780 мың теңге болады бүгінгі курспен. Сондықтан сіздер бұл видео обзорды көрген кезде де әр бөлікті, әр минуттың видеоларын көрген кезде астына комментарияға өз пікірлеріңізді, ойларыңызды жаза отырыңыздар. Енді бәріне керек сұрақ келуімен қанша болады? Доставкасы 200-250 мың теңге, не болмаса 300 мың теңге шығу мүмкін. Сол кезде общий сіздерге бір мебель 1 миллион теңгеге түседі. Марал компаниясы пастель, полотенце, қыз жасаулар жіберген кезде мен наматрасник жіберемін ғой, яғни матрасқа су өткізбейтін нәрсе наматрасник деген. Соны алатын кезде мен обязательно размер айтамын. Дәл қандай размер айтып жүрмін, соның түрлерін көрсетейін деп тұрмын сіздерге. Кроваттардың. Кроваттар көбінесе 90-ға 190 болады. Міне, осы түрін 90-ға 190. Бұны 15 жасар қыз не болмаса ұлға дейін ала береді. Одан кейін бірге екі деген размер бар. Тоже наматрастиктерде де дәл сондай бізде наматрастиктер бар. Бәрін бізден заказ берсеңіздер болады. Өйткені наматрастикті де, төсек пастельдеріңізді, мебельдеріңізді де қосып береміз. Соның ішінде бірге екі, яғни 100-ге 200 матрас пен кроват 145 мың теңге тұрады. Серый расцветка, әдемі наяғы велюр, астында бізде қаз көрсетіп жіберейін. Нана астына ашып, заттар салуға болады. И матрастары да ортопед матрастар. Одан кейін 120-ға 200 размердегі кроват бар. 120-ға 2 деген матрас, мінекей кроватымен осындай болады. Қараңыздар, бұл 15 жастан жоғары, өзінің бөлмесі кең, бірақ полуторка, яғни бір кісілік, бірақ кеңдеу матрас қалайтын, мысалы, үлкен кісілерге алуға болады деп айтайын. Бір әже, не болмаса бір апа, өзі бір бөлмеде осындай кроваттар қойып жатуына болады. Мен қазір бір комплектіні көрсетем, өзім бағасын сұрадым да, өзім таңғалып қалдым, сосын қайта-қайта сұрадым. Точно осы бағама қазір мен түсірген кезінде дәл сол бағаны айтуым керекпін деп. Мына жерде әдемі мынандай диван бар, иә. 3-3 деп аталады, яғни 3 адам отыра алатындай. Және де бұның былай асты көтеріледі, астына зат салуға болады. Мінекей қараңыздар. Одан кейін тағы осындай диваны бар ішінде. Мінекей көк диван, иә, серый. Одан кейін бұл дивандардың түстерін, маталарын былай өзіңіздің қалаған пердеңізге, сіздің паласыңызға сәйкес қылып ауыстыруға болады материалдарын. Өзіңіз қалайсыз, соның ішіндегіні дәл осылай жасап береді. Оған қоса екі бір адамдық креслолары бар. Міне, қараңыздар, екі бір адамдық кресло бар. Енді осы дивандар
екі диван, екі креслоның бағасы не бәрі 280 мың тенге. Яғни доставкасы бір 150 мың тенге шыққан жағдайда, сіз 500-600 мың тенгеге осындай диван, яғни телевизор қарайтын бөлмеге полный комплекті алаласыз. Дәл жаңағы 280 мың тенгенің дәл сол суммадай, неке тағда басқа екі диван қонақ бөлмеге арналған, және де екі кресло дәл осы түстегідей жасап бере алады. Бізде тек қана үйге арналған мебельдер ғана емес, бізде офистерге арналған стол, стулиялар, жаңағыдай рабочий, мынандай комодтары мен, әдемі офисный шкафтары мен, документ салатын деген сияқты. Мысалы, біз на жердегі офисный столды келіп қарадық комплектім. Столы на жерде рабочий отыратын, және де креслолары, креслоларында өздеріңіз таңдап аласыздар. Мына жерде кішігірім ортада журнал столигі, және екі стулесі мен арқасында нандай әдемі консулдары мен бірге осылардың барлығы небәрі 380 мың тенге. Бұл почти тегін деп айтсам да болады. Офиске арналған мебель керек болсаңыздар да бізге хабарлассаңыздар болады. Бізде Қазақстанда пафосты жақсы көреді ғой, өзгешелік сондай бір әдемі түрлерін жақсы көреді ғой. Сондықтан дәл сондай набор көрсетейін деп тұрмын сіздерге. Мына жерде тоже екі диван, екі креслосы мен артында спальный наборы мен, мына қараңыздар, мүлдем басқаша дизайнда жасалынған. Өзім кәдімгідей қараған кезінде таң қалып қалдым. Мына жерде киім тастайтын, я болмаса аяқ киім салатын, носкилер салуға да болады деген сияқты. Одан кейін мынандай ортопед матрасымен бірге, мынандай шкафтарымен бірге, қараңыздар, міне. Яғни екі бөлмесі қамтылған бұл жерде, спальный гарнитур, және де қонақ бөлмесінің отыратын дивандары, және мынау спальный гарнитурдың айнасымен бірге. Сондықтан заказ берсеңіздер, 100% гарантия, барғанға дейін біз өзіміз жауап береміз, хабарласыңыздар. Ошым сіздерге күшті бір қазір мебель көрсетем. Жалқауларға арналған мебель деп өзім ат қойып алдым. Бұл жерде неге жалқауларға деп айтып тұрмын? Өйткені, мына жерде массажный кровать бар. Пультпен қолданасыз, иә? Одан кейін мына жерде мынандай столды қойып, бас жағына тамақ алып кеп береді, осыны ішесің. Ошым. Одан кейін мына жерде мынау ашылады. Яғни жеке отыруға болады. Мына жерде бізде музыка қосылып тұрады. Қалағаныңызша өзіңіздің музыкаларыңызды флешкімен қосып қоюға болады. Және мына жерде сейф бар екен. Бас жағыңызға алтындарды, долларларды, ақшаларды салып қоюға болады. Өте керемет. Бұны таңдайтын әйелдердің, айтайын сіздерге, өз басқаша әйелдер таңдайды. Бір сондай ойы, өзінің қиялындағы үйге өзгеше спальне қалайтын әйелдерге арналған. Және де пультпен управлять етіп, мына жерінде телевизор болады. Ол телевизорде мебельдің ішіне кіреді. Яғни мебельдің бағасының ішіне кіреді. Одан кейін мынандай әдемі ортопед матрасы бар. Жатқан кезде өте удобно. Жаңа жатып көрдім, просто видеода жатып түспей қойын дедім. Міне осылай өзі жабылады, пультпен өзі ашылады. Бағасы 1 миллион 300 мың тенге. 1 миллион 300 мың тенге. На выбор, чтобы сіздерге түсінікті болсын, сіздерге осындай қымбаты да, арзандары да бар деп түсіріп атқаным сіздерге. Қыздар, мына жерде кроваттың неше түрлісі бар. Бұл жерде тек қана кроваттың өзін ғана сатып алуға болады. Мысалы, 2-ге 2 размер бар, 200-ге 200. Одан кейін 180-ге 2 бар, 160-ға 2 бар. Матрастарында тоже өзіңіз таңдайсыз. Полный комплекті ортопед матрас болсын, я болмаса тек қана
стандарт эконом варианттағы матрас, және де орташа бағадағы матрас деген сияқты өзіңіз таңдап алсаңыз болады. Менің өзім үйде қолданатын матрасым ол осындай жеке матрас бір болады, үстінде ортопеді бар матрас. Білесіздер ма, Қазақстанда жеке спальный кроваттың матрасының өзі 200 мың теңге тұрады. Ал мен сіздерге ең арзан варианттарын, экономический варианттарын көрсеткеннің өзінде матрасымен бірге спальный гарнитур 700 мыңға, 500 мыңға шығып жатыр. Сондықтан бұндай моменттерде өзіңіз таңдау жасайсыз, өздеріңіз таңдау жасаған кезде де бізге хабарлассаңыздар болады. Марал компаниясының Королевский наборын көрсетемін. Өте әдемі, бір-біріне үйлескен. Бұл комплектінің ішіне гостиныйға, қонақ бөлмеге арналған нандай екі кресло. Біреуі мында тұр, және біреуі мында тұр. Қараңыздар. Одан кейін екі креслосы бар. Бір адамдықтан екі креслосы бар. Және де мынандай әдемі журнал қоятын столы бар. Енді сіздерге осы гостиныйға қоюға болады. Не болмаса, жеке залда әдемі мынандай консол бар. Бұның ішіне бізде тарелка, чайниктер, қонақтар келген кезінде қойылатын ыдыстарды қойып қоятын консол. Әрине айнасымен. Сіздерге тағы да бір вариант бар. Бізде көбінесе осындай столдарды залға қоямыз, я? Стулиялармен бірге. Және де консолды оның қасына қоямыз. Мінекей ыдыс салатын. Оның қасына әдемі ыдыс қоятын сервант бар. Міне, бұл серванттың ішіне де өзіңіз тазаланған вазалар, конфетницалар, тортницалар деген сияқты ыдыстарды осы серванттың ішіне қойып қоямыз. Енді оған қоса спальный гарнитурдың наборы. Міне, спальный диван, двухспальный, размер 180-ге 2. Одан кейін басында 2 комоды бар. Мінекей, 3 полкадан тұрады. Және де мынандай спальный диванның шкафтары. Кең, әдемі, ыңғайлы мынау диванның декоративный жастықтары. Кішкене богатый, орташа жағдайдан жоғары тұратын, өзі бір жаңа үйге кіріп жатқан, андай әдемі обоймен болады ғой үйлер, жаңа салынып жатқан үйлер. Вот соларға келет деп ойлаймын мынау. Сіздің еңіз сондай болатын болса, осы мебельдерді визуально қойып, елестетіп көріңіз. Одан кейін мынау спальный гарнитурдың макияж жасайтын, не болмаса духилерінді қойып қоятын айнасы. Тоже өте әдемі. Бұл спальный гарнитурдың бірге наборы. Енді сіздерге әрине осыншама заттардың барлығының бағасы қызықтырады ғой. Сондықтан осы заттардың барлығын сіздерге ценасын айта кетейін. Бағасы 4,5 миллион теңге тұрады. Бұл сіздерге арзан ба, қымбат ба, осынша заттардың барлығын сіздер және осындай дизайнда, осындай сапада Қазақстаннан 4,5 миллион теңгеге ала аласыз ба? Сіз астына комментарияға жаза кетіңіз. Бүгінгі біздің обзорға негізі стол студияларды да ішінде, обзордың ішінде айта кетейін. Негізі осыларды көрсету үшін келгенмін. Көп клиенттеріміз біздің осыларды скриншот жасап, суретін интернеттен тауып маған жіберіп жатыр. Сондықтан айта кетейін, бағасы 120 мың теңге. Оның басқа да түрлері бар. Мысалы, мынандай бордовый, түсіне, сапасына байланысты ауысып отырады. Керемет набор көрсетемін, комплектім. Бір суммаға осының ішіне крема деп сұрадым. Я деді, сондықтан бірден түсірейін дедім сіздерге. Қараңыздар, мынау гостиный стол. Бұлай жинаймыз. Мінекей, бұлай. Бұны бұлай ашамын. О, мінекей. Бұл стол 6 адам, 8 адам, 10 адамға дейін отыруға болады. Осы стол стулияларымен бірге, және де екі жағымызда тұрған екі диван, және мынандай екі креслосы бар. Диванның креслосы, консулы бар. Ол консулының ішіне де ыдыс салуға болады. Айнасымен бірге осындай шикарный, яғни дәл қазіргі 2022 жылғы шыққан соңғы модельдегі дизайнмен жасалынған
Менің көрсетейін деп тұрғаным, мынау журналда тұрған спальни гарнитур, міне, кроватымен, комодымен, шкафчикімен, бәрімен бірге набор. Және осы жердегі тұрған мебельдердің барлығы наборы не бәрі 1 800 000 теңге. Бір жасаған кезде бірден 3 бөлменің мебелін жасақтайсыз. Гостиный стол стулесімен, диван қонақ бөлмесіне 2 креслосымен және консул ыдыс салатын бір спальниге спальни гарнитур, комодымен, айнасымен, шкафымен барлығы не бәрі 1 800 000 теңге. Сондықтан тағы да бір өзгешелігін айта кетейін сіздерге. Егер де сіз мынау столдың үстінде сақина, не болса сағат, не болса бір кастрюля, бір затты үстіне қойып, оны тартқан кезде нанның бетіне сызық қалмайды. Яғни сызық бетін сызбайды ешқандай да. Дәл қалай солай тұрады. Бұл өте күшті марка, және де бұны көбінесе Германия, Европа тарафтағы мемлекеттер көп алады. Сіздерге де Қазақстанға да Королевский ескі модельдерден көрі, осындай европейский жаңа шыққан модельдерден простой, бір жағынан әдемі көрінеді, соңғы заманғы мебельдерді ұсынатын едім. Біз енді балалардың бөлмелеріне арналған двухъярусный кроваттар, оған бірге комплекті шкафтар, я өте әдемі, сапалы екен. Және де балалардың сабақ оқитын, я болмаса компьютер қолданатын столдары деген сияқты көріп қарап қазір обзор жасаймыз. Ең алдымен өзімнің балдарыма қарап жатқан кроватты көрсетейін. Бізде 2 ұл болғандықтан мынау кроватты таңдап тұрмын. Мынау кроваттың астында екінші нандай шкафчик ашылады. Бұның ішіне де тоже матрас салынады. Бұл матрастың қасына мынандай сабақ оқитын стол көріп жатырмын. Бұның да мына жерде кітаптар қоятын өзінің сөресі болады екен, яғни шкафчигі. И мына жерде де мына кітап журнал салуға болатын сабақ оқитын жаңағы кроватпен бірге комплекті. Қыздардың бөлмелеріне арналған наборларды да көрдім. Өте әдемі. Көбінесе 2 баланы бір бөлмеге сыйдырғанда 2 кроват екі жақта тұрса үлкен орын алады деп двухъярусный көп сұранысқа ие. И ол двухъярусный кроваттардың қасына шкафтарын да бірге набор қылып алуға болады. Енді сіз өзіңіз ұнатқан модель болатын шығар. Мысалы, бөлменің түсі, перденің түсі, палас кілемдердің түсі деген сияқты, өзіңіз түстеріне де байланысты, мысалы, әр түрлі түсте ала аласыздар. Мысалы, мынау ұл бала үшін керемет дизайн. Өзінің шкафы болады, я, қараңыздар. Және де 2 адам жатуға болады, даже 3 жатуға болады. Міне, астына аяқ киім, пастельный наборлар салып қоюға болады мынау. Бір адам отыруға болады, не болмаса жатуға болады. Үстінде тағы бір кровать бар. Мына жерге әдемі өзінің заттарын салып қоюға болады. И міне компьютерный столы. Не болмаса сабақ оқитын столы. Мына жерде өзінің светильниктері бар. Бөлмеде кешке қарай қорыққан кезде жағып қоюға болады. Міне өте прям ағаштары да сапалы, жақсы жасалынған. Енді мына жерде де қыздарға да, ұлдарға да кете беретін кроваттар. Осылар осындай сіздерге мебельдер егерде ұнаған жағдайда түсін, моделін ауыстыруға болады. Мысалы, мен жаңа өзім балдарыма алып жатқан кроваттың мына жеріне узор салатын болсаңыз, бағасы басқа болады. Егер де осы простой болатын болса, оның бағасы төмен болады деген сияқты. Өзіңіз көрсеткен суреттегі модельдер бойынша өзіңіздің ойыңдағыдай жасатсаңыздар да болады. Мебельный обзордың ішінде әрине біз әйелдер жақсы көретін кухонный гарнитурларға обзорға бастаймыз. Қараңыздар, бұл жерде, яғни Түркиядан сыртқа, экспортқа шығарылатын кухонный гарнитурлар, яғни бұл жерде сіздер заказ берген кезінде материалына, өзіңіз дизайнын беріп, бізге заказ берсеңіздер болады. Мысалы, мына жерде ең қымбат түрін көрсетіп атырмын. Бұл жерде өлшеміне қарай баға беріледі, материалына қарай баға беріледі. Ең азы 500 000 теңгеден басталатын кухонный гарнитурлар
анау 2 миллион, 3 миллионға дейін кете береді. Олар Қазақстанда, яғни 2 есе қымбат бағада болады, ал бұл жақта 500 мың теңгеден басталады. Қазір мен сіздерге көрсетіп тұрған классика кәдімгі соңғы модельдегі кухонный гарнитур. Бұл кухонный гарнитурды бұл жерде фирма, фабрика өздері шығарады. Мысалы, сіз мынаның үстіндегі мраморды ауыстыратын болсаңыз да, мына жердегі дизайны қандай болу керек, ішінен жанып тұратын светтерін, және де мынандай автоматически ашылатын есіктерін барлығын сіздер өздеріңіздің қалауыңызша жасап береді. Мысалы, мына жерде де қалағаныңызша қанша бөлімі болу керек, барлығын сіз өзіңіз таңдайсыз. Және мына жерде бұл қалаған мраморыңыз темный расцветка, ашық түс, темный түс болсын, мысалы, кірлем кеткен кезінде кір көтеретіндей болсын деген сияқты, өзіңіз осы жердегі мрамордың түрлерін, жеке столдардың бетіне арналған түрлерінің барлығын сіз өзіңіз таңдай аласыз. Және де ең маған қатты ұнағаны, мысалы, біз өзімізде, мына жерде кухняда духовка болады. Ол духовканың қасында мен, мысалы, мынандай әдемі шкафчик болғанын қалайтын едім. Өйткені бұл жерге біз керек затымызды, артық заттардың барлығын осы жерге қойып, кухнямыздың, ас бөлмеміздің тап-таза болғанын әрине қалаймыз. Сондықтан осындай әдемі соңғы дизайндегі европейский вариант әдемі кухонный заказ белгілеріңіз келсе де, бізге Марал компаниясына хабарлассаңыздар болады. Біз жалпы тек Қазақстанмен жұмыс істемейміз. Осы жақында Әзербайжан мемлекетіне де біз заказ алдық мебелден. Сол кезде осындай ашық түстегі, соңғы модельдегі кухонный гарнитур заказ берген тұкын. Және де бұның өзгешелігі натуральный кәдімгі ағаштан жасалынған. Ағаштары өте мықты. Одан кейін мына жерде вытяжка тұратын бөлігі бөлек болады. Я? Мынандай газды құрып, полкалары барлығы өте мықты жасалынған. Ең қатты ұнағаны маған, мына жерде қараңыздар, қоқыс тастайтын жерлері және де кастрюля қоятын жерлер автоматты түрде өзі кухонный гарнитурға жалғасып жасалынған. Қатты королевский емес, бірақ классика түрінде ағаштан әдемі натуральный көрініп тұратын кухонный заказ берсеңіздер болады. Осындай модельдегі түрінің арзан түрінін, не болмаса орташа, не болмаса қымбат түрлерін де заказ берсеңіздер болады. Біз әйел болғандықтан мен ең күшті жерлерін көрсетіп отырым сіздерге. Мынау кухонный гарнитурдың ең бір өзгеше жері бар. Мына жерде бізде кастрюля салатын жер арнайы бұлай шығады. Вот, например, кастрюлері әрі қарай кетіп қалғанда қолынды ұзатып, ішіне кіріп, тоңқайып бұлай бетіп алу керексің ғой, яғни ыңғайсыз. Сондықтан мынандай арнайы ішінде бөлігі бар. Осы автоматты түрде осылай шығып, болмаса осылай салып қойға болады. Екі полкасы бар. Екі полкаға да кастрюляларды орналастырып қоюға болады. Жерде духовка бар, және де мынандай ішінде холодильник болады ішінде. И двухкамерный. Міне осындай. Вот сырты кухонный гарнитур сияқты, холодильник бөлек көрінбей тұрады. Дәл осы кухонныйдың арзан материалдан, мысалы, сәл арзандау түрін жасатуға бола ма, бірақ дизайн дәл осындай болу керек десеңіздер, ол кезде де мінекей фабрика бастығы өзі айтып отыр, бізге хабарласса, біз экономный вариантын жасап береміз деп айтып жатыр. Сондықтан бізге хабарласыңыздар. На жерде жеке ванны керек болатын болса, душевой кабиналар, санузел үшін керекті нәрсе аксессуарларына дейін барлығы бар. Осыларды да өздеріңіз каталогтен таңдап, заказ берсеңіздер болады. Енді сіздерге гардеробныйды көрсетейін деп тұрмын. Бұл жерде гардеробный осындай ағаш түрінде бар. Яғни өзіңіздің киінетін бөлмені қандай қылып жасасаңызда, дәл соның размерінде жасап бере алады. Мен өзімнің талғамында өте жақсы білесіздер. Мына жердегі гардеробныйдың тартасыздар, я? Және де бұны жоғары көтерілген кезде бұл өзінен өзі жиналады. Қараңыздар. Одан кейін мына жерге әртүрлі бижутерия, аксессуар, орамалдар салуға болады, мысалы, басқа тартатын деген сияқты. Мына жақта да ішінің барлығы LED лампочка, ішінің барлығында жарық болады. Тек жұмыс сіздерге мынау терезенің барлығын күнде жуып тұру керек. Өйткені қолмен ұстап қалған жағдайда, яғни әрине бірден көрініп тұрады, бірақ
өте әдемі. Ең жоғары талғамдағы әйелдер үшін бұл өте керемет нәрсе. Одан кейін прихожный шкафчиктер, мінекей, мына жерде әртүрлі модельде, әртүрлі сапада, біреу арзан, біреу қымбат деген сияқты, тоже бұл жерде де киім іліп қоятын, аяқ киім салатын деген сияқты кіреберіске арналған прихожный шкафчиктер. Қыздар, бүгіндікке біз мебельден барлық түрін қамтыдық. Мінекей, мына жерде де көрсетейік салайын. Яғни өте қатты ұзап кетті видео, бірақтан сіздерге барлық әдемілікті көрсетіп атырмын. Қазақстандағы жоқ модельдерді, жоқ дизайндерді өзіңіздің үйіңізде көргіңіз келсе, онда Марал компаниясына хабарласыңыз, біз сіздерге мебельден барлық түрін, қандай дизайн болса да сіздерге тауып, соны жасатып береміз. Армандар Марал компаниясымен бірге орындалады. Қыздар, қаз біразда не айтайын десе, көзін үйретіп алайын сай жерге. Мына жердің ауасының өзі басқа, бұл жердің мынау кереметтілігі көз тоймайды, сондықтан обзордың ішіне осы жерді де түсірейік деп ойладым. Өте әдемі наборлар, мінекей, екі диван, екі креслосымен, жаңа гостиный бөлмеге, қонақ бөлмеге арналған. Ал мына жерде, қараңыздар, тамақ ішетін стол, столияларымен бірге. Яғни бұның суммасын айтпасам да, жалпы біліп тұрған шығарсыздар. Өздеріңіз де примерне есептеп тұрған шығарсыздар. Сондықтан менің айтпағым арзан, қымбат, орташа, сіздің қалаған дизайныңыздегі, қалаған мебельдеріңіздің түр-түрін сіздерге отправка жасап береміз. Сондықтан бұл ауаны сіздер де сезініңіздер. Мен де прям Құралай ханым сияқты, өзім Құралай ханым шәкіртімін, сондықтан Құралай ханым сияқты айтқым келіп тұр. Сезініңіздер, сіздер визуализация жасаңыздар, осындай керемет әдемі мебельдерді заказ беруге болады, және заказ беріп жатырым де визуализация жасаңыздар менің оқырмандарым. Сондықтан сіздерге де осындай әдемі мебельдерді үйлеріңізде тұрсын деп тілеймін. Енді прям жеткізе алмаймын, камера жеткізіп тұр ма білмеймін, бірақ мен эмоциямен барынша айтуға тырысып жатырмын сіздерге. Өте әдемі мына жақтарда да, наборды да көрсеткім келеді. Қараңыздар, мінекей айнадан бастап, мынау консул, тоже ыдыстарды қоятын, одан кейін мына жерде сервант, ыдыстар салып қоятын, және де мынандай стол. Неге біз хүрем болмасқа, неге біз осындай столда отырып тамақ ішпеске, және Марал компаниясына неге заказ бермеске? Сондықтан хабарласыңыздар, мебельдің барлық түрлерін, сіздердің қалаған дизайндарыңызды жіберіп береміз.